Бостандық ауданында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 10-нан астам жоба жүзеге асқан. Бұл туралы аудан әкімі Бекқали Торғаев мәлімдеді. Ол сондай-ақ ауданның әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштеріне тоқталып, мемлекеттік бағдарламаның іске асырылуы туралы баяндады. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын іске асыру мақсатында жас өркен фестивалі де ұйымдастырылған. Айта кету керек, биылғы жылы ауданда 14 жаңа балалар және спорт алаңдары ашылған. Бұл бастама алдағы уақытта жалғасын тауып, бағдарлама аясында өзге де шаралар іске асырылатын болады, деді аудан әкімі. Биылғы жылғы өткізген біздің шараларымыздың ішінде біз жаңа осы 50-ден астам осы өзіміздің жастармен, өзіміздің аудан тұрғындарымен осы рухани жаңғыру бойынша біздің құрылған жаңа ғана топтар сол жаңа солармен кездесу жайында осы ең бірінші рухани жаңғырудың оның жасырмаймын, оның негізін түсіндіріп беру. Ал сол рухани жаңғыруға қалай қай жағынан оған көңіл бөлу керек, оның жаңағы оның негізінде не жатыр деген мәселе келетін болса, біз сол жағына ең бірінші көңіл бөлдік.